Қазақстандық студенттер Сеулде қайырымдылық шарасын өткізіп, жергілікті қарияларға көмектесті. Игілікті іске Еуразиялық болашақ көшбасшылар қауымдастығының мүшелері, соның ішінде Қазақстан азаматтары да қатысты. Оңтүстік Кореядағы тілшіміз Владислав Цойдың материалы. Еуразиялық болашақ көшбасшылар қауымдастығының 36 мүшесі демалыста игі іске жұмылды. Олар қайырымдылық ұйымымен бірлесе отырып, жеке үй тұрғындарын көмірмен қамтамасыз етті. Сеулда қыста суық болғандықтан біз деген осы біздің қауымдастығымызбен бірігіп, керек деген жануарларға осы көмірді беріп, өйткені Сеулда әлі де осы газ және осылай технологиялық отопление жоқ жануарлар көп деп атыр. Сол үшін қазір Сомбокку ауданында келіп, біз деген көмір керек жануарларға көмектесіп. Бұл көмір негізінен қарт адамдарға қажет. Ал олар шалғай аудандарда тұрады. Бұл көмекті жеткізу үшін еріктілерге тауға шығуға тура келді. Алматылық Дина Ахмедиева Кореяда алғаш рет ерікті болып жұмыс істеді. Корея тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша білімін жетілдіріп жатқан оған жергілікті халыққа көмектесу игі іс, әрі тіл байлығын шыңдауға жақсы мүмкіндік. Я узнала об этом мероприятии от своего хорошего знакомого. Бұл шара туралы танысымнан естідім. Ол осы жобаның ұйымдастырушысы. Шара Еуразия мен ТМД елдермен байланысты екенін айтқан кезде бірден келістім. Себебі мемлекеттер арасындағы қатынастың дамуына көмектескім келеді. Сеулде көмірмен жылынатын жеке үйлердің саны жыл сайын 15%-ке азайып келеді. Қазір мұндай баспанада 100 мыңға жуық отбасы тұрады. Еріктілер көмірге мұқтаждардың тізімін жергілікті әкімдіктен алады. Олардың көбі жалғыз тұратын қарт адамдар. Біз мұндай көмекті 2004 жылдан бастап көрсетеміз. Бастапқыда еріктілерді табу өте қиын болды. Бірақ қазір жыл сайын 60 мыңға жуық адам қатысады. Бұл ауданда қарт адамдар көп. Көмірге мұқтаж 300-ге жуық отбасы бар. Сондықтан жыл сайын оларға отын жеткіземіз. Еріктілер мұқтаж жандарға көмір тасумен шектелмейді. Болашақ көшбасшылар қауымдастығы отын сатып алуға 1000 долларға жуық қаржы бөлді. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, оңтүстік Корея.